Жексенбі күні таңғы сағат 8-ден бастап Нұрлытау бизнес орталығы маңына жанкүйерлер ағыла жинала бастады. Аталмыш бәсекеге биыл Еуропа, Азия мен Америкадан келген 20-дан астам команда жарыс жолына шықты. Сөре сызығына жиналған командалар таңғы сағат 10-да жарыс жолына шықты. Алматы турының ережесіне сәйкес велошабандоздар 31 шақырымнан тұратын 6 айналымды жүріп өтуі тиіс еді. Жарыс жолының жалпы қашықтығы 186 шақырым. Бір күндік велобәйгенің қорытындысына келетін болсақ, Астана Pro Team командасының шабандозы Алексей Луценко жеңіс тұғырынан көрінді. Бұл 186 шақырымдық қашықтықты 4 сағат 12 минут 17 секундта еңсеріп өтті. Екінші орында ресейлік Катюша командасының мүшесі Сергей Чернецкий, үздік үштікті Рус Вело құрамасының спортшысы Сергей Лагутин түйіндеді. Жеңімпазға 15 мың евро табыс етілді. Екінші және үшінші орын алғандарға сәйкесінше 10 мың және 5 мың евро сыйақы берілді. Командаластарыма алғыс айтам. Жарыс барысына маған бүкіл команда көмектесті. Тур де Франс көпкүндік веложарысының жеңімпазы Нибалида финалдық биіктікті бағындыруға күш салды. Ол жарыс барысында өте мықты ауысым жасап отырды. Мәреге 2 шақырым қалғанда Катюша командасының велошабандозымен бірге сытылып алға шықтым. Нәтижесінде мәреге бірінші болып жеттім. Осылайша Алматы қаласының мерейін бір асырып, бүкіл әлемге тағы бір танытқан байрақты велобәйге аяқталды. Дәстүрге айналған жарыс келер жылда жалғасын табады деп сендірді ұйымдастырушылар. Велошабандоздар болса, келесіде жүздескенше деп қош айтысты. Демалыс күні футзалдан әлем суперкубогы өз мәресіне жетті. Турнир қожайын алматылық Қайрат пен ресейлік Динамо ақтықсында кездескен. Қайратты қолдауға келген жанкүйерлердің қарасы көп болды. Бірінші таймның алғашқы минуттары Какао шәкірттерінің басындығымен өткен. 11-ші минутта жанкүйерлердің тілеуі орындалып, шабуыл өтіндегі Же допты бос қақпаға аттандырды. 1-0. Есепті алға шыққан алматылық ұжым басындықты нығайту үшін шабуылдарда өте түсті. Алайда мәскеуліктер қорғаныста қате жібермей өте мығым ойнаған. Соның арқасында бір голмен жауап қайтарды. 24-ші минутта алматылық команда Жоанның көмегімен тағы да алға шықты. 1-2. Динамоның бойшаң шабуылшысы Вагнер Каэтану Игита қақпасына қауіп төндірді. 37-ші минутта мәскеуліктер діттегеніне жеткен. Қорғаушы Рамулы алыстан қақпаның бұрышын дәл көздеді. Алматылық клубтың да жауабы тез болды. Леоның алыстан бағыттаған соққысын Густаво қайтара алмады. 2-3. Соңғы минуттарда динамалықтар тайлы тұяғымен алға шықты. Бірақ Какао шәкірттері қорғаныста сыр берген жоқ. Осылайша алғаш рет ұйымдастырылған әлем суперкубогын алматылық Қайрат жеңіп алды. Әрдайым жеңіске сене білу керек. Футзалдың өзінің бір ерекшелігі сол. Соңғы секундаларға дейін кімнің жеңіп шығатыны белгісіз болып шығады әрдайым. Кеше жасалған қателіктер бүгін өзгертіліп, дұрысталып, соның арқасында жеңіске законына жеттік деп ойлаймын. Ал үшінші орын үшін өрбіген таласта бразилиялық Интелли клубы тайландтық Чомбуриді 9-1 есебімен ұтты. Олжас Нұрасхан, Дана Хасенова, спорт жаңалықтары.